Блин, сәл ай, мына кім тағы? Сәлем, достар, мен Кентусик. Ей, сен Кентусиксің ба? А сен кімсің? Мен сенің подписчигің ғой. А, шын ба? Иә. Иә, Кентусикпін. А? Сен Блок Бомба ойнайсың ба? Иә. А, мен сенің барлық видеоларыңды көрем. Сен атың Рифбро ма сонда? Иә. Достар, шынымды айтсам, бірінші рет подписчигімді ойында кездесіп тұр. Қызық екен подписчигіңді кездестірсең. Кет, қай жаққа барамыз? Сен ойнай аласың ба өзі? Ойнай аламын. Ладно, бірінші кровать застраивать етейік. Мен, короче, бүгін сондай тактикамен ойнамақшы болғанмын. Жарайды, кеттік. Просто, достар, қараңыздаршы, мен, как всегда, иә, типа база ата, типа атакаға жасап, атака жасап кетеді екенмін. Типа всегда бірінші атакаға барып, сосын барып базаны ойнамай, всегда кроваттан айырылады екенмін. Мен соны ұқтым, достар. И, короче, қазір мен подписчигімді кездестіргенім өзіме де қызық болып қалды, достар. Вообще бірінші рет подписчик кездестіріп тұрмын. Мына бүкіл мен подписчигім болса, прикол еді. Барта мен, ну, там Аик, Демастер, там тағы кім бар, солар сияқты знаменитый емеспін, но Сен қай жақтасың? А, мен базадамын. А, міне, көрдім, болды. Сен осы сенсің ба? Иә, міне, мынау. Қолға алып тұрмын ғой. А, Мен секірдім. Иә, Рифбро, Рифбро. Рифбро. Иә, сен маған друзьяға запрос жасай. Қатты өтірме. Бізге атака жасағалы жатыр. Кім? Қызылдар. Қатты өтір. Ну, благодаря мне мы не пропадем. Мен сразу неме жасап қойдым ғой, защита, так скажем, защита деп айтуға болса. Бияра, қызылдар келе жатыр тағы да. Защищать етіңдерші базаны. Өзім защита етем. Так, достар, бізде техникалық ақаулар болып қалды. А, бізге атака жасап жатыр, достар. Блин, не істесек болады? Қай жақта? Да ё-моё, мына жерде блоктарды кім қойып тастаған? Білмеймін ғой, сындырамыз. Кәне, сындырып жатырмын, қорықпа. Блин, енді булыжниктен алдында дерево кету керек. Ой, блин. Так, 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 тез, тез, достар, тез, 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 тез сындырып, тез, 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 тез базаны защищать ету керек. А то болмайды мынау. Бізге атака жасап жатса, біз оны кровать защищать ету керек. Ол как кирка сатып алады, иә, типа ана жерде топормен тұрады, защита топормен. Қатты өтір, мен қазір мен саған Так. көмектесемін. Тоқта тұр, мен база жасап жатырмын. Ей, қатты өтір. Все, дайын база. Ей, как қызылдарға нападать етейікші, дайынсың ба? Да, қатты өтірме. Мықты, мықты. Оружием барлығын. Е, кем? Иә, Кентусик. иә, иә, айта бер. Мен саған бірдеңе айтайыншы, а? Айта бер, айта бер. Мен бар ғой. Мен профессионалмын. Точно ма? Иә. Қара, Саған жүр. сендім. Так, о, қызылдар сындырып тастады. Сен маған келші. Сен маған кел тез. Қазір, тоса тұр. Мен Шынымен профессионал сияқты ғой, достар. Профессионал сияқты сөйлейді. Так, Сен ең төбесіне келші. Сонда Иә. мен саған көрсетемін. Қайда? Мен сенің жанында жүрмін. Міне, қара, мына үстіне шық. Жарайды. Жүр, кеттік. Так, профессионалдан ұғайық. Иә, Жүр мына жаққа. Міне, көрдің ба? иә, Мына жерде дым жоқ, иә? Иә. Қара. Қара. Аха. Мына жерден мықты лукпен күшті екен атқан. Қара. Қазір мен, ей, короче, мен қызылдардың базасына кеттім, мен төбескен ұнатамын. Еще подписчиктарым былай қарап тұрған ұнатпайды. Так что потом дайындап қоясың ғой, сосын көре саламын. Так, минус біреу. Все, красный уничтоженный. Так, үш алмаз, қашан төртінші пайда болады? О, қазір ақ пайда болады. Так, төртінші алмаз. Сен маған келші. Сен Қазір, достар, төртінші алмаз бермей жатыр. Е, төртінші алмаз қайда? Ей, как клинок гигантаны айырып тастаймын. Ладно. Лиам, Лиам, нормально дейсің ба? О, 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 Лиана арник алмайсың. Вау, лук золотой. Маған берші, Кентусик. Ой, қойшы. Зололук. Сен мына жаққа қарашы бірінші. Вау, Сен мен зололук. жаққа қара. Базаға қарашы. Ой, қазір, тоқта тұршы. Золотые лестницы на Protection шығар, надеюсь. Михаил. Free Fire. Ана кім істеп қойды деп ойлайсың? Ана төбеге қарашы, жан, Қара, соның тоста. жанына. О, ромб. Все, все, бәсе. Так, қайда? О, неге өйттің? Үстіңе шығып аласың, сонда сен ешкім де өлтіре алмайды. А, ол крысалардың тактикасы ғой, сен солай ұтасың ба, не? Жарайды, қазір түсемін сен үшін. Жоқ, шын ғой, крысалардың тактикасы ғой, достар. А, айтпақшы, сен қалай мен неме, маған микрофон неме, короче, қалай маған тіркеліп алдың, короче, сөйлесуге мен ұқпай қалдым. Сен дауысын естіп түсінбей қалғансың ғой, бәсе. Ладно, хотя бы нормальный намерениемен болса, нормально болады. А то это қара, қазір мен базаны сәндендіремін. Жарайды, ал мен лучше броня керек емес. А, мен инструменттер аламын. Так, инструменттер мощный, мощный. А, ой. Жарайды, мен зололук салып қояйын әзірге. Зололук сен, ой, біраз тұра тұр, мен сені жоғалтып алуға қорқам. Сен слишком ценныйсың жоғалтып алуға. Андай бізде қалып қалады ғой, типа. Неме аз қалып қалады ғой. Кровать жоқ болып қалады, сол кезде қолдану. О, мында түсе алмаймын мен зололукты алып болсам мен. Алдым ба зололукты? Алдым. Сен төсек. Айта бер. Мына жаққа келші. Мен базаны істеп қойдым. Мен базадам. А? По идее, мен базадам. Неме істеп қойдың базада? Охо. Кровать защищать етіп жатсың ба? Молодец. Так, бізде біреу ливать етіп кетті. Қалай сонда? Шығып А, өліп кетті ма? Шығып кетті. А, шығып кетті ма? Да, ё-моё, луктар бармай жатыр просто стрелалар. Ладно, қазір саған бірдеңе көрсетемін, прикол. Қазір өйтіп қара. Қазір. Шықты ма саған? Қалай, ол не? Се, үстіден. О, көрінбей қалды маған да. Қазір шығарамын тағы да. Шықты ма үстіден? А, көрдім, көрдім. Атакуй врага деп тұр ғой. Қайтасың? Ой, не болды? Көрдім, көрдім, рахмет. Сен үшін ғой. Братан, сен үшін барам. До конца. Кума, мен жай істегенмін ғой, қал артта. Защити кровать. Защиттайын ба? Иә. Прикол ғой. Қазір өйтіп қара. Қандай зормын. Саған Мұнда сары жүр, мұнда сары жүр. қандай? Білмеймін, сары жүр мұнда. Қазір сен үшін, братан. Айтпақшы, біз сары екенбіз ғой. Сары емес. Біз сарымыз. Ой, иә. Жасылдарды өлтіру керек бізге. Соңғы врагтарымыз. Короче, мен кеттім. Последняя моя надежда — это моя броня. Менде какой-никакой броняға надеяться етемін. Чё, мен қалай өлтіріп кетті? Кажется, біреу центрда ғой деймін. Ай, да, конечно же, как я не додумался до этого. Так, достар, мынаны аламыз. Так, Кентузик, иә, айта бер. Міне, мен саған зор защитник алып беремін. Жүр, маған келе кер. Жоқ, керек жоқ, маған кирка керек мощный. Мощный кирка? Ой, железо мен золото керек көп. Бар ма? А, сен емес екенсің ғой. Қайдасың сен? А, міне анау. Төбеде шығар. Жоқ, төбеде емеспін. Енді. Сен мен жаққа келші, сонда көресің. Мен базадамын, мен сені көріп тұрған жоқпын. Мен базада емеспін. А, сен ба? Иә. Неме істеп жатырсың ана жерге? Ол емес, міне. Сенсің ғой, е-мое, Иә, ребро. міне, міне. Кір. Не бұл? Заттарыңды осында тастап кетесің. Ой, керек жоқ. Анда. Осы жерге кіріп аласың. Иә. Уақытша тұрасың. Қыстың толғанша. А, понятно. Ал маған ресурстар керек, железо, золото бар ма? Ой. Мында лақтыршы. Қазір үшеуі бар. Неме? Не? А? Лақтыршы, Мына короче. қара. Не барсың, лақтыршы. Үшеуі анау. Лақтыршы нормально, ё-моё. Қайда? Жа, ё-моё, сен қайта-қайта алып ала бересің. Қайта Үстіге қарап лақтырсай, неме, астыға қарап лақтыра бересің қайта-қайта. Қазір бүйтемін. Бүйтіп үстіге қарап лақтырсай, қайдасың сен? Үстіге қарап. Сен қарашы, жерге қарайсың да лақтырасың. Потом маған келмейді, конечно, өзің алып аласың қайта-қайта. Ана артыңда. Қаз, ал, ал, қал мен. Неме істеп жатсың, блин? Ал, ал тез. Сен қайта-қайта алып ала бересің. Тоса тұршы мен қазір. А, б. Тоса тұрсай, сен неме істеп беріп жатсың маған? Может, қазір ала ма? Да ё-моё, мына жер слишком узко, что өйткені мен қайта-қайта алып ала беремін. Кішкентай слишком жер. Берші нормально. Үстіге шығып берем. О, о, рахмет, көп көп. Жарайды. Сен үшін ғой, братан. Ой, красавчик қой просто. 26 золото. Просто. Осы үшін, достар, лайк басыңыздар. Лайк туралы да білесің ба, да? Это лайк древно. Так, мен аламын. Мощный топор и кирка. Так, меч бар. Броня. Біздің жақты сындырып тұр. А, чё, шын ба? Иә. А, золотой. Блин, достар, мен өлтіріп та- Сен дұрыстап қараса енді, ё-моё. Бұл, братан, сен үшін. Так, Алмай. қарауға қалай басшы? Қазір, қазір. Так, следран. Да, ё-моё, наблюдать деген қайда? Достар, наблюдать Блин, деген. өліп қалдым. Ладно, мен шықтым, достар. Тоса тұрыңыздар, мен қазір. Төртінші ойын. Достар, мен қазір неме кімді алуға тырысайын? Кіммен бірге командада болуға. Тоса тұрыңыздар. Достар, мен Ребромен қайтадан ойнаймын. Я Ребро. Так, лотерея дейді, не дейді? Стена. Мен қараңғы мен істеп қойдым. Неме істедің? Көрсей. Ой, қайтадан сол бір неме. А, башня. Саған башня түсті ма не? Иә, иә, басына. Е, бірақ та сен дұрыс қоймапсың. Мынаны қара, мына жерде бір блокта сындырып тастауға болады кроватьты. Бүйтесің да, бүйтіп қоя саласың. Дых, все. Міне стена, маған стена түскен. Кентузик, Не айта бер. қазір мен саған бірдеңе көрсетемін. О, рожок. Сен Задача. таңғаласың. Бүйтеміз, қара. Адам келмесе, бүйтеміз. Е, мен қазір неме істеймін? Былай, А, былай, былай. Давай челлендж орындайық. Блоктар сатып алшы. Менде балық бір жерде. Блок дедім. Қайдағы балық? Жоқ, менде бар. Кеттік онда. Қара, маған кел. Меч пен броня сатып ал. Тез айтамын. Сатып тұр. Мен саған Бүгін біз мощный челлендж орындаймыз, достар. Сен маған сен білесің ба, сен мен не істеп жатқанымды? Жоқ, мен өйткені базада емеспін. Ей, кімсің сен? Құры бар. Сен ба анау? Жоқ, сен The Guard деген. Так, беру тятель. Құла. Нервыға тимеш. Менің луктарым. Мынау кім? Не болды? Міне. Болды. Қасымнан. Қасындасың ба? Ана, строить етіп жатқан мен емеспін, если что. Сен қайдасың сен? Ол мен базадан. Мен базада емеспін деп айттым ғой саған уже мың рет. Ой, қазір кетір. Кентузик, сен үшін, братан, қымбат. Саған қарашы, ұрлықшы, блин, бүкіл алмаздарды ұрлап алды. Бар, өл сен сол алмаздармен. О, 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 о. Серьезно? Я, она. Ну ладно тогда. Серьезно болса кеттік, мен де саған көмектесемін. А? Біз атакаға кетіп бара жатырмыз. Сен Біз верный сары бар ма, сары? Алтын ба? Иә. Үшеуі бар, бірақ та мен уже. Е, беріп берші, маған керек. Мен бірақ та базада емеспін ғой. Базаға келді, берші. Мен атакада жүрмін. Қызылдарға атака жасап жатырмыз біз. А, стой тұр. Тоқтап тұрса, ё-моё, мен біраз. Қазір мен саған көмектесемін. Так, секір. Сен, сен А, менің а, кровать, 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 досым кровать, кровать. қалдың. Минус кровать. Минус кровать, достар. О, минус красный, красавчик. Мен досым өлтіріп тастады красныйларды. Ал мен лутать етемін базасын. Қайдасың сен? О, достар, так, мен саған көмектесемін. Все, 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 луты маған. Так, достар, базаға қайтайық па? А то анау мені шақырып жатыр ғой. Неме дейсің, нормально айтшы. Мен базаға бара жатырмын, айта салшы. Дауыстап айта берші. Мына жақта. Неме ана жақта? Жарайды, ертең. Айтсай, мен саған көмектесемін. Сосын айтамын, қойшы. Блин, маған ана жерде бір алмазды күту керек. О, все. Кім ба, немеге баршы? Неге? Алмаз, стоп. Біздің алмаз, блин. Ё-моё, надоело. Сен ба базада жүрген? Иә. Рив, бро. Міне, Мен, міне. мен, мен. Қоспа, мен. Сен бісің ба? Иә, мен, мен. Так. Қара. Менде бір садақ пен 48 жебе бар. Садақпен жебе. Иә. Сундукқа салып қой керек. О, атака, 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 атака. Кім? Маған лук пен стрела берші, тез, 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 тез. Давай, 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 давай. Қайдасың сен? А, о не? Садақпен оқтарын. А, міне, қара, ұста. Я, я, я. Так, біз. Давай, лақтыр тез. И ладно, керек, это было не важно. О, мә, мә. Керек емес, жарайды. Я, мен ол қылышпен ақ өлтіріп тастайын. Все. Бүкілінде кровать жоқ бізден басқа. Кроватьты дұрыстап неме істеу керек. О, мына жер жұмыс Мен істеп мына тастапты ғой. жақта екі жақтан да қалың қылып жауып тастадым ғой мен. Иә, көрдім, молодец. Қалың қылып жауып тастағам. Ол кровать болды енді. Так, мен өзіме. Аламыз, достар. Иә, айта. Стоп, мен Қара. мен айтпақшы, жалаулық пайда болыпты ғой іскен. Так, кеттік. Олардың жолдарын сындырып тастаймыз. А, наоборот, қума. Бізге добить керек, соңғылары ғана қалды ғой. Түспеші, Қайда? түспеші, түспе, мен, мен. Қайда? Байқа, қалмай, мен ана жаққа кетіп қалайыншы. Иә, тихонько. Ей, жүр кет. Иә, кетіп қалдым. Мен саған Так. көмектесемін. Ә, сен базада қал да базаны защищать етші. Иә, міне. Саған базаны тапсырдым. Победа! Нешінші орын? Менікі үшінші орын. Менікі екі. А. Ну, ладно. Достар, тоса. Достар, әлі видео басталды. А, жоқ, басталды. Басталды, басталды. Достар, қараңыздар, менде не бар? Мен бүкіл андағы бүкіл сатып алдым, просто сіздер үшін, қызық үшін, интерес үшін андағы бүкіл немелерді сатып алдым. И маған ең соңғы болып түсінші деген нәрсем түсті ғой, ең соңғы ойлаңыздаршы. Короче, мен қазір мені көріп тұрғандарыңыздай яркий жемчуг бар. И ол арқылы мен телепортироваться ете аламын. Мысалы, былай. Чё? Кішкентай ғана расстояние ма не? Блин, достар, а я так не так думал. Может, бүйтіп басып тұрса, қаттырақ кетеді, а? Опа. Эй. Блин, достар, не так, как я ожидал. Ожидаемость. Ожидал чего-нибудь круче. Блин, достар, это было тупо. Тупо. Зря сатып алдым. Осында қандай бүкіл акцияны мен мына яркий жемчуг алу үшін. Ей, Анау жасылдарды қайдан алып еді? Жасыл? Иә. Оны центрдан алды ғой. Сен центрдан табасың, маған берші, пожалуйста. Қош, центр завоевать ету керек. Центрға бару керек. Бізге атака. Бізге атака, бізге атака. Көріп қалдым. Неге күнде бізге атака жасайды, басқаларға атака жасауға болмай ма деймін? Так, эндер пёрл. Так, лақтырсақ. Блин, жетпей кеткен. Стоп, яркий жемчуг. Мен телепортировать ете ма? Кел ал, отбивалка. Дай. Берген отбивалка. Кел ал, менде меч здоровый. Кеш ал. Кеш ал, тез, ё-моё. Осы шашып кетме ана тут. И как құтыр. Ха-ха-ха. Өзім сол керек. Так, 30 штук. Мен екісін сатып аламын да лақтырып алсам. 39. Болды, өлді анау. Өлді ма? Иә, жерге түсіп кетті. Кім атты? Мен. А, красавчик. Так, Достар, пожалуйста, осыған лайк баспасаңыздар, бізге лайк басыңыздар. Осыған лайк басыңыздар, бізге лайк басыңыздар. Басқаларға лайк баспаңыздар, олар. Жоқ, да өйтіп айтпа. Баса беріңіздер. Кімге угодно басыңыздар. Бүкіліне басыңыздар. Бұл Бұл бәрін үшін. еще өткен жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Иә, бізді мен де құттықтаймын. Опа, на, а мен сіздерге сізден, а мен сізден, а мен сізден. Қайда? Тихо, тихо, тихо. Банзай! На, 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 на. Гигантский меч. Қаяқта? Телепорт. Блин. Блин, Край вообще тупойский. Мен соған бүкіл ақшам неме кілттерін кетірдім ше. Тупойский екен, маған ұнамады. Сен не болды? Ой, короче, бір зат алдым, бүкіл просто ұшпау. Просто ауаға кетірдім ақшаны ше. Мен өзіме айтқан едім, алмай ақ қояйыншы осыны, алмай ақ қояйыншы, керегі жоқ деп өзіме айтқам. Бірақ та мен алғым келді, брат. Просто күшті сияқты көрінді да. Блин, аналар топор керек. Сенде железо бар ма, Риф бро? Риф, Брат. Әне, әне, қызыл, қызыл, сары, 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 сары. Иди сюда, сары, иди сюда, иди сюда. Қайда? А, сарыны көрдім, шын айтамын. Не жүр? Блин, жабылып қалды ол. Өз өзін жауып алды. Бол, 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 бол. Сынды біздікі. А, біздікі сынған жоқ. Блин, ол біздікі сындырады ғой. Вот, вставал, на, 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 на. Никуда не денешься, я тебя убью. Нет, мен жаққа келші. Я сорт екі пысқалды ананы, бошы. Неме істеп тұрсың? Неме істеп тұрсың? Тез атаковать ет. Не істедің, әне, қараш, блин. Риф бро, ойнай алмайсың ғой, блин. Аха, посмотри, жетіп жатыр уже. Өлтірдім. Бүкілін пустяк. Блин, Риф бро. Қарашы, мен оның екі хпсы қалғандай болатын. Ал сен алды бүкіл брок. Ту, енді біз өлеміз ғой, болды, бір удар и біз покойникпіз. Блин, достар, вообще. Ай, бүкіл ушло, ұтылдық болды. Кентузик. Менде бір сондай идея келді. Біз А, стоп, бүкілінде кровать жоқ екен ғой. Бізде ғана емес екен ғой. И мен ойласам уже көбісінде кровать бар, бізде ғана жоқ деп. О, Лая бүкілін айырып жүр ғой. Е, кетті, мен Лаяға көмектесем. Мен де көмектесемін. Стой тұршы мені, тос. Я енді охранять ету нечего. Сенің арқанда. Так, ножницы алайық на всякий случай. Ана, И қылыш алып алайықшы әйтсе. Нафига блок аламыз и кеттік. Зона Қатай тұрма. границы. Алма алмайын жеуге. Алма, Иә. маған да алып берші. Қатай. Ну, конечно же. Екі, екі. Жарайды, мен көрмедім. Достар, достар, тұрыңыз. А, достар, жарайды, осымен видео аяқталады. Сіздермен болған мен, Кентусик. Пока, достар. Сау болыңыздар.